Міне, туындының қолданылуы бүгінгі сабағымыздың тақырыбы. Оның туындыны біз геометриялық және физикалық мағыналарына байланысты қолданамыз. Мысалы, геометриялық мағынасына байланысты біз туындыда жалпы ол жанаманың теңдеуін, жанама немесе бұрыштық коэффициент деген мағыналарды білдіреді. Яғни жанаманың теңдеуіне байланысты қолдана аламыз. Жанама теңдеуі. Ал физикалық мағынасында біз жылдамдықпен жаңағы S жолға байланысты берілген функция болатын болса, S сызыққа тәуелді. Біз одан туынды алу арқылы біз жылдамдықты немесе үдеуді есептей аламыз. Жылдамдық немесе үдеу. Және функцияны зерттеуде қолданыламыз. Біз функцияны зерттеген кезде бірінші кризистік нүктелерін есептей аламыз. Кризистік нүкте тапқан кезде қолданамыз. Одан кейін ары қарай жаңағы экстремумдарын тапқан кезде қолданамыз. Немесе өсу кему аралықтарын тапқан кезде қолданамыз. Болды, керек емес. Өсу кему аралықтарын тапқан кезде қолданамыз. Сол сияқты енді мына экстрим дегеннің ішіне біз қазір максимум нүктесі мен минимум нүктесін кіргізіп тұрмыз ғой. Иә. Осындай жағдайларда біз туындыны қолданамыз. Енді бұл жерде біз мен мына жерге жай ғана жанаманың теңдеуін жазып кетейін. Қазір есептерде мысал келтіріп кетеміз. Мен жанаманың теңдеуі y-тен функцияның өзіне қоямыз бастапқы нүктені. Қосылған туындысына қоямыз бастапқы нүктені. Көбейтілген x минус x нөлевой бастапқы нүкте. Бір берілген x нөлевой нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуі болады бұл. Ал мына жерде ол жылдамдық дегеніміз ол S-тен бір рет туынды алу арқылы T нөлевойды есептеу. Ал үдеу дегеніміз жылдамдықтан туынды алу немесе S-тен мына жерде екі рет туынды алу T нөлевой нүктесінде. Яғни бір реттік туынды алу ол бізде жылдамдықты білдіретті. Екінші реттік туынды алу бізде ол деуді білдіреді. Яғни туындыдан шыққан функцияның өзінен тағы бір туынды алу арқылы біз функцияның үдеуін таба аламыз. Ал мына жерде кризистік нүкте дегеніміз не? Ол кризистік нүкте дегеніміз, мен мына жерге жауабын жазып шығайын. Бірінші кризистік нүктенің тапқан кезде функцияның туындысын нөлге теңестіруді кризистік нүкте деп атайды. Яғни функцияның туындысын нөлге теңестіреміз. Сол кезде біз оның андай кризистік нүктесін табу деген сөз қалай ол? Мысалы бір функция келеді, өсіп келе жатқан функция бір нүктеден кейін бағытын өзгертеді, дағыны ол ары қарай кемуге қарай ауысады. Немесе бір функция кеміп келе жатады, дағыны бір нүктеге келген кезде бағытын өзгертеді, дағыны қайтадан өсуге қарай кетеді. Біз сондай бағытын өзгертуі мүмкін нүктелерді біз кризистік нүкте деп атаймыз міне. Кризис нүкте немесе кейбір кітаптарда оқулықтарда күмәнді нүкте, күдікті нүкте деп сындық нүкте деген сияқты бірнеше синоним сөздермен келеді. Міне мына жерге жазып қойшы. Міне сындық нүкте деп көбіне. Сындық нүкте немесе күмәнді нүкте немесе кризистік нүкте деген кризистің нүкте деген мағыналарды білдіреді. Енді бұл күмәнді нүкте деп атайтын бір ғой өзі. Ол жерде бағытын өзгертпеу де мүмкін, бірақ өзгертіп қалады ау деген нүктелердің барлығын біз кризис нүктеге кіргіземіз. Ал экстрем нүктелер дегеніміз ол жаңағы функцияның ең үлкен және ең кіші мәндерін қабылдайтын осы кризистік нүктелердің ішінен шығатын нүктелер. Яғни ол өсіп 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 барады, бір кризис нүкте деген кезде бағытын өзгертіп кемиді.
И ол жаңағы бағытын өзгерткен нүктеміз ол енді өсіп барып кемігеннен кейін ол жоғары жақтағы ең үлкен максимум нүктесіне айналады. Былайша айтқанда осы кризистік нүктелердің ішінде кризистік нүктелердің ішінде ең үлкенін максимум, ең кішісін минимум нүкте деп атаймыз. Ал үшінші өсу кему аралығы дегеніміз міне функцияның туындысын так былай ала берейік бірден. Бұл егер функцияның туындысы 0-ден үлкен болатын болса, 0-ден үлкен деп алатын болсақ теңсіздік ретінде, бұл өсу аралығын білдіреді. Ал функцияның туындысын 0-ден кіші немесе тең деп алатын болсақ, бұл кему аралығын білдіреді. Мінекей. Сонда біз туындыны қолдану арқылы қайтадан басынан айтып кетейін міне. Жанаманың теңдеуін таба аламыз. Физикалық мағынасында біз үдеуменен жылдамдықты есептей аламыз. Ал функцияны зерттеу кезінде біз кризистің нүктені таба аламыз. Яғни мені жасылмен жазып тұр, біріншісі туындысын 0-ге теңестіру, ол кризистің нүктені білдіреді. Экстрим нүктелерін таба аламыз, максимум минимум нүктелерін және өсу кему аралықтарын таба аламыз. Яғни бізге максимум минимум нүктелерін табу үшін шын мәнінде біз оның кризис нүктесін тауып, оның өсу кему аралығын тауып, ең соңында барып біз оның максимум минимум нүктелерін табамыз. Иә. Бұл бір дейік. Енді кішкене мынандай бір ережені мына жерден функция графигіне байланысты айтқым келіп тұр. Енді бір кішігірім бір өзімше бір не дейді? Шедевр қып екі функцияның графигін сызып қойдым да. Бұл жерде сұраққа қарау керек балалар. Мысалға қарасаңыздар, бірінші графикте міне, мынау бірінші график, мынау екінші график деп алайық. Бірінші графикте жай ғана f(x) функциясының графигі деп жазылып тұр, графиктің шетіне. Ал мұнда байқасаңдар, туындының графигі берілген. Вот. Мәселе осыда. Бізге функцияның өзінің емес, бізге функцияның туындысының графигі беріліп тұр. Енді бізге былай дейді. Мысалға бірінші график бойынша айтатын болсақ, функцияның өсу аралығы мен кему аралығын айтыңдар десе, біз айтамыз, міне, мына жағы минус шексіздіктен бастап. Көрініп отыр ма, сәл жуандатайын ба? Міне, минус шексіздіктен бастап, мына бір нүктеге дейін өсті. Бұл нүктенің x-і 0. Дұрыс па міне? Нөлге дейін өсті. Яғни міне нәрге жазайш. Минус шексіздіктен бастап нөлге дейін. X бойынша жазылады жауап. Көрдік па? Өсті. Кейін мына нөлдің тұсынан бастап, нөлдің тұсынан бастап. Мына бір нүктеге дейін міне. Мына бір нүктеге дейін кеміді. Мына нүктеміз бізде 3 болсын. Яғни мен жазам нәрге. Нөлден бастап, мынаны тік жақша қойып жазсақ бола береді негізінде. Өсу кему аралыққа. 0-дің өзінде сол кему аралығына кіргізіп деген сияқты. 0-ден бастап 3-ке дейін ол не істеді? Кеміді. Ары қарай не істеді? Мына 3-тің тұсынан бастап функция былай қарай кетіп бара жатыр. Яғни міне өсіп кетіп бара жатыр. Неге дейін? Плюс шексіздікке дейін. Онда ана өсу аралығына қосымша жазып кетейін міне. 3-пенен плюс шексіздікке дейін және өсті. Түсінікті қой, функция өзі график көрініп тұр, былай қарай міне өсіп жатыр. Мына нүктеден бастап мынаның x-ine қараймыз, қарасақ міне 0-ден бастап былай қарай қайтадан кеміп жатыр. И мына 3-те бағытын өзгертті, ары қарай тек өсіп жатыр. Сонда бізде мына кризистің нүктесі деп бұл жерде мыналарды айтамыз. Міне мына 0 нүктесі менен мына 3 нүктесін айтамыз. Бағытын өзгертіп жатқан осы нүктелер бізде кризистік нүкте болып тұр. Ал енді қарасаңдар, мына жерде функцияның туындысы берілген, мына екінші графикте. Бұл жерде бізге өсу аралығы мен кему аралығын тап десе, міне бізге функцияның туындысы береді деген, бізге мына функцияның өзінің өсу аралығы мен кему аралығын тап дейтін болса. Өсу аралығы мен кему аралығын тап дейтін болса, қазір айтамын. Біз онда қалай айтамыз? Біз функцияның графигіне былай бағытына қарап айта алмаймыз. Себебі бізде бұл жерде функцияның туындысы беріліп тұр. Ал біз айтқан ереже бойынша
функцияның туындысына қарап айтатын болсақ, біз былай айтқанбыз. Функцияның туындысы нөлден үлкен болатын болса өседі деп, өсу аралығын білдіреді деп, ал функцияның туындысы нөлден кіші болатын болса, ол кему аралығын білдіреді дегенбіз. Демек қарайық, мына нүкте менен мына нүктенің арасында функцияның мәні нөлден кіші болып тұр. Яғни нөл дегеніміз мына x өсі ғой, иә, x өсінен төмен түсіп тұрған жер, мына жерлерде кему болады онда. Мынаның барлығы кему аралығын білдіреді. Ал мынау x өсінен жоғары жақта жатқан аралықтардың бәрі өсу аралығын білдіреді. Байқасыңдар, бізді мына жерде функцияның мына жерге туындысының графигін беріп қою арқылы бізді шатастырып жіберуі мүмкін. Сондықтан қандай функцияның графигі берілген, функцияның өзінікі ма, әлде туындысыныкі ма, соған қараймыз. Ал бұл жерде кризистік нүкте мына жер, мына нүкте болып тұр міне. Міне бағытын өзгертетін нүкте ма? А жоқ, кризистік нүкте біз міне мына 0 менен жаңағы 3 қой міне. 3 пен 0 қой міне. Бағытын өзгертеді қарайық. Мына жерде өсу аралығы өсіп келеді. Сосын бағытын өзгертеді, кемейді, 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 кемейді. Үшке келген кезде қайтадан өсетін болып кетіп жатыр ары қарай. Бұны былай графиктің бағытына қарап отырып анықтай алмаймыз. Туындысы келсе, тек қана x өсінен төмен жатқан аралық пен x өсінен жоғары жатқан аралық деп қана қарастырамыз. Қай кезде? Егер функцияның туындысының графигі берілген болса. Міне тақырып осы болады қазір. Енді осыған байланысты есептер шығарамыз. Әзірге барлығы түсінікті ма? Бір не қылып алайық. Барлығы түсінікті болса, әзірге сосын есептер жалғастырайық. Мхм. Дилия сағаң мейдай ма? Аха. Екі адам. Қалымдар тыңдамай отыр ма? Жарайды, ары қарай мына жерден бастайық. Бірінші нау 5 жауапты есептерді бітіріп тастай салайық. Енді 5 жауапты есептерден біраз мысалдар алдым ОБТ кітапшасынан. Нұсқалардан енді бұл қарайық. Так, мынаны сәл жіңішкертейін. Оқо. Енді сұрақты қарайық. Болды, мхм. Бізге айтады. Функцияны, мына берілген мына функцияның мына нүктедегі туындысының мәнін табыңыз. Біз бірінші туындысын табамыз, и со туындысындағы x-тің орнына мына нүктені қойып шығамыз. Ал енді функцияның түріне қарайық. Бізде қандай функция берілген? Неге мен y деп ала салайын? Fx дегенді y деп ала беруге болады ғой. Тангенс квадрат 3x берілген. Бізде бұл тригонометриялық функция. Тригонометриялық функция және оның дәрежесі бар, және оның аргументі бар. Олай болатын болса, біз қазір туындалған кезде бірінші дәрежесінен аламыз. Яғни дәрежесі алдына түсіп, дәрежесінен бір санға азайып қалады. Сонда бізде 2 тангенс 3x аргументке тиіскен жоқпыз. Тек дәрежесінен бойынша алдық. Функцияның өзіне де тиіскен жоқпыз. Тек дәрежесінен. Дәрежесінен алып болсақ, енді функцияның өзінен туындалайық. Тангенсінің туындысы 1 бөлінген косинус квадрат альфа, 1 бөлінген косинус квадрат альфа дегеніміз бізде 3x аргументке де тиіскен жоқпыз. Енді аргументтен туындалатын кез келді. 3x-тен туындаламыз, ол 3 болады. Қайталап жіберейін. Бірінші дәрежесінен туындалдық, функцияға оның аргументіне тиіскен жоқпыз. Екіншісінде функцияның өзіне туындалдық, уже дәрежесінен туындалып болғаннан кейін уже функцияға қарай кіріп жатырық та, ішке қарай. Тангенстің өзінің туындысын алдық, ол кезде де аргументке тиіскен жоқпыз. Функцияның өзінен туындалып болғаннан кейін аргументтің туындысын алып жатырық. Яғни сыртынан бастап ішіне қарай жай жай кіреміз. Былайша айтқанда, ең соңғы орындалатын амалдан бірінші туындалып аламыз, одан кейін деген сияқты ғой. Ең соңында 3x болып тұр ғой, ең майда, ең кіші функциясы, сондықтан ең соңында алынады. Ары қарай осыны кішкене ықшамдап алсақ та болады, немесе бірден π бөлінген 4 қоя салайық. Бізге нүкте беріліп тұрғаннан кейін π бөлінген 4 дегеніміз бізде 45 градус
45 градус. Мына жерде бұл санды жақсы көретін оқушылар жоқ екен. Енді 2 көбейтілген тангенс 3 көбейтілген 45 десек, ол не болады? Тангенс 135 градус болады. Көбейтілген 1 бөлінген косинус квадрат тоже 135 градус болады. Көбейтілген 3 тең. Тангенс 135 градуста минус 1-ге тең. Мына жеріміз, мынау минус 1-ге тең. Так, ол жерге жазбай қояйын мына. Әр қайсысын өз орнына жазып кетейін. Минус 1-ге тең. Көбейтілген косинус 135 градуста түбірасты, минус түбірасты 2 бөлінген 2, ол квадратталған кезде 2 бөлінген 4 болады да, немесе 4 бөлінген 2 деп жазайын әзірге. Мына 1 бөлінген болған үшін алынмен бөлім орнына ауысты. Көбейтілген 3 тең. Сонда бізде не қалады? Мына 2 мен 2-ні қысқартып жібере салсақ, минус 12 қалады. Минус 12. Демек бізде А жауабы дұрыс болады. Оппа. Жай ғана туындысына берілген есеп екен. Туындысын алып, функцияның мәндерін орнына қойып тастадық. Бұл жерде енді тригонометриялық функцияның туындыларын білу керек. Сосын жаңағы туынды алудың ережесін білу керек күрделі функция үшін. Және тригонометриялық функцияның градустық кестесін білу керек. Ары қарай. Мынау да 14-ші есеп. Мынау да басқа бір нұсқада 14-ші есеп. Мынау да басқа бір нұсқада 14-ші есеп. Қарап тұрсаң, барлығы есеп нұсқаның 14-ші есеп туынды сияқты болып қалған. Ондай емес негізі. Так, ары қарай келесі функциямыз мынау. Y тең x-тің 4 дәрежесі көбейтілген косинус 2x. Бізде бұл күрделі функция. U бөлінген, U көбейтілген V-мен аламыз. Мынау бізде U функциясы деп алсақ, мынаны біз V функциясы деп аламыз. Мынау V болады. Яғни U-дан туындалған кезде V-ға тиіспейміз, V-дан туындалған кезде U-ға тиіспейміз деген сияқты. Кезек-кезек туындаламыз. Енді бастайық мына. Бірінші U-дан алайық. 4x'ın 3 derecesi kaladı mı? İkinci funksiyaya tespimiz. Cosinus 2x. Formula boyunca kosu. Yende x'ın 4 derecesine tespik. Kişkin altında oran tasak bedek. Moğuş bir san yazatın çağırmız gazer. Cosinus 2x'ın tuğundası. Cosinus'ın tuğundası minus sinus. Minus. Tak. Minus'ın. Nazir şar. Cüyre salı görüket. Minus. Geliş yol. Sinus. 2x аргумент кездескен жоқ. Содан кейін аргументтен туындалатын болса ол 2 болады. Ондай сандарды алдына шығарып жазған дұрыс. Әйтпесе мына қазір аргументіне көбейтіп 4x қылып жіберу мүмкін. Негізі аргументке ол көбейтіле алмайды. Алдына жаздым. 2x-тің туындысы 2-ні алдына жаздым. Ары қарай тең 4x куб косинус 2x. Мына минусын шығарып жіберейін. Минус 2x 4 синус 2x. Так, жақшаның сыртына ортақ көбейткіш ретінде 2-ні және x-тің кіші дәрежесін шығарып жібереміз. 2x кубты шығарсақ, жақшаның ішінде косинус 2x азайтылған 2 шығып кетеді, x-тің 3-і шығып кетеді, x-тің 1-і, мына жерде 2 қалады. X синус 2x. Ал бұл енді 2x куб деп басалса, мына V жауабы шығар. Иә, V жауабымен дәлме-дәл келіп тұр. Оппа. Так, келесі есепке кете берейік. Түсініксіз болса 14-ші есеп деп айта бересіңдер ғой. Бұл жерде 14-ші есеп деген тола. Так, ары қарай. Келесі есепте 14-ші есеп ән. Так. Мына функцияның қарайық. Функцияның мына нүктедегі жүргізілген о жанаманың теңдеуі. Как раз міне бүгінгі біздің тақырып. Геометриялық мағынасына байланысты беріліп тұр дейік. Ал жанаманың теңдеуі формуласын жазып қояйын міне. Бірінші функцияның өзіне қоямыз x нөлевойды. Қосу. Так, мен f жазам деп жақсы жазып жүрдім. X-тің туындысына қоямыз x нөлевойды. Одан кейін көбейтеміз осыған. X минус x нөлевойды. Ал бірінші мынаны есептеп алайық. Бірінші мынаны есептеп алайық. Мынаның мәнін есептеп алайық. Так, бірден орнына қойып шығайын 0.5-ті.
төрт бүтүн оннан бестиндей дәрежелермен берілген кезде оны бір бөлінген екі деп бөлшекпен қолданған дұрыс. Себебі төрт бүтін оннан бес қазір төрт дәрежесі деген нөл бүтін мыңнан алты жүз жиырма бес деген сияқты төрттен кейінгі сандар көбейіп кетті. Ал бөлшек сан болса оны төрт дәрежелеген кезде ол бір бөлінген он алты болады. Бір бөлінген он алты мінекей азайтамыз дейді. Квадраттасақ бір бөлінген төрт ол алдында екімен қысқарып кетіп бір бөлінген екі болсын. Ортақ бөлім беріп алайық. 16 мынаған 8 ана не болады сонда? Минус 7 қалады, иә? Болды, міне. Мынаның мәнін таптық қазір. Минус 7 бөлінген 16 болды. Дұрыс қой. Дұрыс. Ары қарай. Енді туындысын алып аламыз. Так, туындысы оның не болады? Мына жерге жазып жіберейін. Туындысы 4x-тің 3 дәрежесі азайтылған 4x болады. Иә? Енді осыған әкеліп, мына 1 бөлінген 2-ні x-тің мәнін қоямыз. 4 көбейтілген 1 бөлінген 8 болады. 1 бөлінген 2-нің кубы азайтылған 4 көбейтілген 1 бөлінген 2. Қысқаратындарын қысқартып алайық. Так, мына жерде 2-ден 1 азайтылған 2 қалады. Тең минус 1 бүтін оннан 5 немесе минус 3 бөлінген 2 деп жаза салайын енді. Осылай тұра берсін. Енді алынған нүктелердің барлығын орындарына қойып шығамыз. Мінекей. Мен былай істейін сендерге. Мынау қызыл мен алынған мәні мына жерді білдіреді. Ал мынау жасыл мен қоршалған жер ол мына жерді білдіреді. И мына x нөлевойдың мәні мына жақта тұр. Орнына қойып шықсақ болды. Қойып шығайық. Y қазір көп болып кетеді. Y тең. Так, минус 7 бөлінген 16. Формула бойынша плюс еді, бірақ мына жақта мәні минус. Минус 3 бөлінген 2. X минус 2-ден 1. Жақшаны ашып кішкене ықшамдау жұмыстарын жүргіземіз. Так, бірінші x бар жазып жіберейік, иә. Мына жерді көбейтсек минус 3 бөлінген 2 x шығады. Одан кейін мыналарды жаза берсек те болады. Минус 7 де 16. Минус пен минус көбейтілсе плюс 4-тен 3. Ары қарай тең. Минус 3 бөлінген 2 x. Мына жерде ортақ бөлім қазір. Так, плюс үлкен таңбасы бұл жерде 4-тен 3 үлкен болғаннан кейін үлкен таңбасын қоя берейін. 16. Мына жерде қазір біз 4-тен береміз 12. 12-ден 7-ні азайтатын болсақ 5 қалады. Оппа. Бар ма енді осындай жауап? Так, минусы бар және 16-тан 5 плюс. Қараш, е жауап шатастырайын деп тұр да, біз 3 бөліміне түсіп қалған. Бұл емес. Так, 3x, 5, 16 толығымен сәйкес келіп тұр. Болды, осы жауап болады, да жауап болады екен. Байқасындар, е жауабы қатты шатастырып тұр да. Асығыста бір қараған кезде уже е жауап сияқты болып қалады да, 2 мен 3-тің орнына ауысып тұрғаннан кейін. Сонда да жауап болды. Иә, Диляның есебі ғой. Иә, айналайын. Так, ары қарай. Сындық нүктені табыңыз дейді. Сындық нүкте дегеніміз бағана айтып атқан кризистік нүкте, күмәнді нүкте, күдікті нүкте деген синонимдермен келетін оның ережесін әр есеп сайынмен қайталап отырайын бүгін кішкене естеріңе сақталсын деп. Функцияның туындысы 0. Есте сақтау үшін былай айтайықшы, міне. Кризис дегеніміз бір дағдарыс қой, дұрыс па? Енді қарайық. Адамдар үшін мысалы дағдарысқа ұшырау деген сөз мысалы әсіресе мынау шығармашылықтың адамдары үшін, иә, бір әнші деп алайықшы. Әнші ешқандай бір ән жазбаса, бір клип түсірмесе, ода бір шығармашылық бір дағдарыс болып жатыр деп айтамыз, кризис болып жатыр деп айтады да ол. Сол сияқты бұл жерде де бір ешқандай жаңағы туындысы, бір туындысы нөл болып жатса да, оның туындысы нөл болып жатса ол кризис болып жатыр деген сөз. Міне, туындысы егер функцияның туындысы нөл деп атсақ, ода дағдарыс болып жатыр, кризис болып жатыр.
Яғни сындық нүктесі, сыналып атыр да ол. Есте сақтау үшін осылай бір не дейді ғой, фишка дейді ма? Жарайды, ары қарай енді. Бірінші не істейміз сонда біз? Бірінші туынды аламыз. Қарасақ, күрделі функция. U көбейтілген V-мен аламыз. Жақшаларды ашып шығу деген өзі ойламайық та қояйық. Так, берілген міні f x тең, дұрыс көрінбей тұрсын, яқын жазасылайын. X плюс 2-нің 3 дәрежесі көбейтілген, бұл U болады бізде. X минус 1-дің квадраты, бұл бізде V болады. Туындалған кезде бірінші не істейміз? Так, U-дан туындаламыз, яғни жақшадан туындаламыз. Жақшаның дәрежесі алдына түседі. X плюс 2-нің квадраты, жақшаның ішінен туындалған кезде ол 1 болып қалады. Келесі жолы жазбасақ та болады, 1 болатын болса егер, яғни x-тің туындысы 1 болып қалады. Егер жақшаның ішінде 5x болатын болса, ол кезде 1 емес, 5 жазатын еді. Оны да ескеріп отыру керек. Екінші функцияға тиіспейміз. Қосылған. Енді бірінші функцияға тиіспейміз. Екінші жақшадан туындалған кезде 2 дәрежесі алдына түседі, ең алдына жібере салайын. Сосын жақшаның дәрежесі 1 болып қалады. И жақшаның ішінен туындалған кезде одан да 1 шығады. Енді қарайық, осыны біз 0-ге теңестіріп шешуіміз керек еді. Енді қарайық, ортақ көбейткіштер бар ма? Ортақ көбейткіштерді қарасақ міне, мына жақшаның біреуі бар. Мінекей. Мынаның қазір жақшаның сыртына шығарамыз. Мына кіші дәрежесін. И және мына екеуі бірдей. Мына кіші жақшаның сыртына шығарамыз кіші дәрежені. Солай есептейік. Ары қарай жасымен. Так, енді қарайық. Жақшаның сыртына кетті міне. X плюс 2-нің квадраты кетті. Және X минус 1-дің өзі кетті. Сонда жақшаның ішінде не қалады? Мұнда 3 қалады. Міне, мынау жақшаның сыртына шығып кетті. Мынау жақшаның сыртына шығып кетті. Мынаның 2 дәрежесі шығып кетсе, 1 дәрежесі ғана қалады. Мынаның 1 дәрежесі шығып кетсе, 1 дәрежесі ғана қалады. Сонда не қалды? 3 қалды. Мына жақша қалды. 3, бірден осыларды көбейтіп жібере салайын. 3, x, минус 3 қалды. Қосуға дейін, қосудан кейін болатын болса, 2, x, плюс 4 қалды. Бұның бәрін біз 0-ге теңестіреміз. Енді әр жақшан жеге-жеге 0-ге теңестіретін болсақ, бірінші жақшадан, мынадан бұлай шығады. X, плюс 2, тең 0, x, тең, минус 2 деген жауап шығады. Мынадан, x, минус 1, тең 0, x тең 1 шығады. Мынадан ықшамдап алатын болсақ, 5x плюс 1 тең 0, x тең минус 1 бөлінген 5. Осындай, мына да жауап, осындай 3 кризистік нүктесі шығады екен. Дұрыс па? Екеуінің жауабы минуста, бірдің жауабы плюс. Дұрыс, да жауап болады. Бұл да Диляның есебі екен. Дошан кепті, Дошанның есебі екен бұл. Так, ары қарай. Түсінікті шығар, балалар. Так, міне, әлі 14-ші есеп. Қараңдар, қайта-қайта 14-ші есептердің барлығы. Ол мына жерде деген 8-ші есеп болып қапты. Так, функциясының туындысын тап. Жай ғана туындысын табады екенбіз. Так, берілген функция қатты күрделі емес. Себебі бізде байқасындар, мына жерде на косинуста x айнымалысы жоқ. Ол жерде тек қана пи деп тұр. Яғни бір бұрышқа беріліп тұр, ол бұрыштың мәнін есепте жіберуге болады. Яғни мен былай жазайын. 7x минус косинус пи дегеніміз 180 градус. Градуспен жазсақ сендерге де түсінікті болады. Осының 3 дәрежесі дейді. Косинус 180 градуста минус 1-ге тең. Косинус 180 градуста минус 1-ге тең. Орнына қоямыз. Мен туынды алып атқан жоқпын, тек функцияны ықшамдап жатырмын. Минус 1-ді қоятымызда еріміз плюс 1 болады. Міне, функциямыз ықшамдалды. Енді одан туынды алайық. Мына жерге x деп жазбаппыз ғой. Жазалайық. Ол бір нерінің белгісі ғой. Так, бірінші дәрежесінен туынды аламыз. 3. Жақшаның дәрежесі 1-ге келмейді. Жақшадан дәрежеден туындалып болсақ, енді жақшаның ішінен туындаламыз. Жақшаның ішінде 7x плюс 1-дің туындысы плюс 7. Оны мына 3-ке көбейтіп қоя салайын.
Sonda bizde 21 7x plus 1'den kvadratı. Jene bari bizde plus. Tak, mi cevabı? Mi cevabı? Na mana arası plus qosu bolgandan keyin olardın orındarını ausırıp jaza beruge bolat. Mineki. Mi cevabı bul meniñ esebim eken. Так, келесе сеп. Функцияның туындысының берілген нүктесіндегі мәнін табыңыз. Жаңағыдай, бірінші функцияның туындысын тауып аламыз, сосын бірді x соңына бірді қойып шығамыз. Функция қандай функция? Функцияның түріне қарап алайық. Так, бізде бұл бөлшек функция. Яғни, егер бөлшек болғанда да бөлімінде x-і болу керек. Yani u bölüngen v-men alamız tuğundanı. Onun formulasını yazmaya koyayım ba? Yazsam yazayım. V-nin kvadratı u-dan tuğundu alğan kese v-ğa tespemiz. Minus u-nın u-ğa tespe kaldıramız. V-dan tuğundu alğan da degen siyaqtı. Yen tuğundu alıp alayık. Formulası boyunca bölümün kvadratı tap koyamız. Qanday bolsa da kvadratı tap yazıp koyamız. Sosun alımdan tuğundu alamız. X minus 1'nin tuğundusu 1. Bölümün özgüne köbet koyamız. Bölümü bizde plüsü. Formula boyunca minus. Yende bölümden tuğundu alsaq, onun da tuğundusu 1. O kese alımına köbet koyamız. X minus 1 alımı. Ten. Eğer bizge analay nükteyenin mənini belirip dursa, onda bunu ıxşamda jürmeyek. Birden onunla koyup esepte sağan durs. Sonda bunu analay boğad. 1 köbetilgen. X onuna 1'de koysam, jaqşan işi 2 şıqadı. Azaytılgan 1 köbetilgen jaqşanın orna 1-di qoysam jaqşanın ishi 0 bolup qalat. X onu 1-di qoydum. Tak, munda 1-di qoysam jaqşanın ishi 2 bolat da. Onu kvadratalgan kezde 4 bolat. Ne qaldı? Sonda mınau 0. Demek 2 bölüngen 4 nemese 0.5. Yani 1 bölüngen 2 dep tur eken javapta. Mening esebim eken. Tak, ara qaray. Mine, mine en ülken mene jatkan aralıklar deydi. Amına köp javaptık eken go. Jaraydı osı jerde şarasılayık. Bir esep ketip qalğan eken mine jaqına. Men köp javaptıklar bölüp koygan em da. Jaraydı. Funksiyası berilgen. Emine mine aralıktağını zerttemiz. En ülken mene jatkan aralık deydi. En ülken mene. Енді көп жағдайда негізі мына осы берілген аралықтың шеткі нүктелерін қойып көре салуға да болады да. Бірақ ол ең үлкен мәні бола ма, болмай ма? Ол қажетті жағдай, бірақ жеткіліксіз болып қалады. Сондықтан біз бірінші күдікті нүктелерді тауып алайық. Осы сандардың арасында мына аралықта жатқан күдікті нүктелер бар ма, жоқ па, соны тексерейік. Одан кейін барып біз şegaran koyup göresilemiz. Eğer bu aralıkta küdük nükte bolmasa. Eğer bu aralıkta küdük nükte bolsa, o en ülken nemese en kişi mən sol küdük nükte bolıp kalıbı əbden mümkün. O için esiyemiz krizis nükten tabu için. Krizis degenimiz ne de ol? O'nun tuğundusu 0'ge ten degen sözde de. Tuğundusun tabayık. 5x'nin 4 derecesi minus 20x'nin 3 derecesi plus 15x'nin kvadratı 2'nin tuğundusu 0. 0'ge teñestirgende x kvadrat jaqşan sırtına çıxarıp jöreyin birden. 5 men qosıp. Sonda x kvadrat minus 4x plus 3 teñ 0. Ya? Munda x teñ 0 degen çıxadı. X teñ 0 degen bizge berilgen aralıkka tiyisti. Mine bir küdükte nükte tabıldı. Mına jaqtan kazir 3 pen 4 çıxadı mı? 3 pen 1 şıqadı. 3 pen 1 bul ekevi tiyisti emes. A, joq, mınau tiyisti. 1 minus 1 men 2-nin arasına kiredi. Demek biz mına nüktelerdin barlığın koyup şıqımız kerek x-lerdin ornına. En ülken mänin tabamız süytip. Tak, onda biz qarayıq. Birinci minus 1-di koyamız. Şegaraları öz berilgen aralıkta 2-ni koyamız. Sosun krizistik nükteden tapkan 0'di koyamız. 0'de sebep olsa aralıkka tiyisti jäne 1'di koyamız. Al 3'ti koyudun kajet jok. Sebep ol 3. Mına bizge berilgen aralıkta jatpaydı. Onu tekserudun kajet jok. Ol bäri jawapqa kirmeydi. Bizden kerek emes şaqta jatırdı ol.
Сонда осы төртеуін x берілген x-тің орнына, берілген функциядағы x-тердің орнына қойып шығамыз. Немесе енді мына жерде ақыр кризистік нүкте тапқаннан кейін өсу кему аралығы арқылы біз максимум минимум таба салсақ та болады. Есепті сәл ғана жеңілдетеді ол. Қалсыңдар қойып көре салайық. Яғни былай істесек болар еді. Міне, біз тапқанымыз 0, 0, бірақ ол екі рет кездесетін жауап, себебі мынандай x квадраттан шықты ол. Және 1 мен 3. 1, 3, 0. Так, туындысының алды оң сан болғаннан кейін мына жақ плюспен басталады. Минус, плюс, 0 екі рет кездесетін түбір болғаннан кейін екі жағы бірдей болады. Плюс. Енді плюс деген аралықтар бізде өсу аралықтары. Міне, өседі функция. 0 мен 1-дің арасы да плюс тағы да өседі. Сосын 1 мен 3-тің арасы 1 мен 3-тің арасы минус, ол жерде кемейді. Кейін 3-тен былай қарай плюс болғаны үшін қайтадан өседі. Бізде ең үлкен мәні қараңдар мынау. Максимум болып тұр, 3 минимум болып тұр. 0 0 бізде ол андай не болып тұр? Бақты өзгертетін нүкте болып тұрған жоқ былайша айтқанда. Сондықтан біз мына жерден 0-ді сызып тастасақ та болады. 0-ді есептемей тексермей ақ қойсақ та болады. 3 минимум и так бізге керек емес нүкте екен 3 дегеніміз. Ол минимум екен. Бізге максимум керек болып тұр. 0-ді кетті, 0 тексермейміз. Енді мына нүкте болып тұр. Енді мына минус 1 мен минус 1 мен минус 1 дегеніміз примерно мына жақта ғой, міне минус 1-де. Минус 1-де де ол кішкене өсетін нүкте болып қалуы мүмкін да. Жоқ, бұл арғай кемп бара жатыр, бұл кіші нүкте болады бәрібір. Және 2 дегеніміз ол да кіші нүкте болады, себебі арғай кеміп жатыр ол. Сонда біз мына 1-ді ғана тексерсек жетеді екен. 1-ді тексерсек, яғни x берілген функцияның орнына 1-ді қойып шығамыз, сонда бізде мынандай болады. 1-дің 5 дәрежесі азайтылған 5 көбейтілген 1-дің 4 дәрежесі қосылған 5 көбейтілген 1-дің кубы қосылған 2 деген сияқты да. Сонда 1 азайтылған 5 қосылған 5 қосылған 2 не қалады? 3 қалады. Енді 3 қайсы аралықтарға енеді дейді. 3 мына жауапқа келіспейміз. Мына жауап жоқ. Мына жауапқа кіреді, е? 3 минус 1 мен шексізге дейін кіреді. Мына жауапта жоқ. Мына 1-ге дейін ақ. Мына жауапқа келсеміз. Мына жауапқа келсеміз. Жауапқа келіспейміз. Сонда S, F, G болады. S, F, G. Мысалы, қазір Досжан маған айтып атыр. F және H дейді. Себебі Досжан менің ойымша былай істеріне. Е, мынау 1 болады дегеннен кейін сен 1-ді тексеріп тастадың, е? Бір жататын аралықтарды да белгілеп тастадың. Бұл жерде былай айтқан. Нүктесі демеген. Қара. Бұл жерде ең үлкен мәні деген. Мәні. Мәні десе ол y-тің мәні айтылады. Мән деп y айтылады. Түсіндің ба? Мән деп. Ал бұл тапқанымыз біздің x ол. X тең 1 болған кезде y-гіміз 3 болады екен. Міне, мәні деп бізде 3-ті айтып атыр. Түсіндің ба? Ең үлкен нүктесі x болады, бірақ ол жерде қабылдайтын мән 3 болады. Сондықтан бізде мәні деп айтқан үшін біз y-гін табуымыз керек. Мен y-ті табу үшін x-тің орнына қойып шықтым, дағын y-ті таптым міне. Мәні деп айтқан үшін. Кейде максимум x-ін де сұрауы мүмкін, y-гін де сұрауы мүмкін. Мәні дейтін болса, онда уже y-гін сұрап атқан болады. Түсіндік, е? Ары қарай. Тағы бір 14-ті есеп келді. Міне, минус 1 аралығындағы ең үлкен және ең кіші мәндері дейді. Тағы да y-тіктерін айтамыз біз. Y-тіктерін табуымыз керек. Енді қарайық, мынау қандай функция өзі? Көптік функция сияқты функция ғой, дұрыс па? Бұдан енді кризис нүктесін тауып көрсеңдер, мынандай болады. G деген функциядан туындалайық. 2017 алдына түсін 4034 бола ма? 4034 x-тің 2016 дәрежесі дейік шал. Үстеттағыны ол не істейді қазір?
Nölge teңестірсек, x тең нөл болып шығады. Төрт мың отыз төрт x'ың 2016 дәрежесі тең нөлге десек, x тең нөлге болып шығады. Нөлді белгілейміз күмән нүкте арқылы. Плюс, бірақ мынау дәрежесі жұп дәрежеде теңдеуден шыққаны үшін екі жағы бірдей болады. Плюс болады. Тек қана бұл өсетін функция былайша айтқанда. Сондықтан бұда мынау өсіп бара жатып и тағы өсіп кете береді. Мынау не болады? Бағытын өзгертетін нүкте емес. Сондықтан бұны есепке қоюдың қажеті жоқ. Берілген аралықты ғана қоя саламыз. Берілген аралықтағы минус 1 менен плюс 1-ді ғана қоя саламыз. Себебі 0-ді қойсақ ол қазір 0 болады да қалады. Дер 0-ді де қойып тексере сал, егер не алып жатсақ мына x-тердің орнына қоямыз. Мысалы 0-ді қойсақ қазір мынау 0 болып шығады, иә? 2 көбейтілген 0-дің 2017 дәрежесі дегенмен бәрібір 0 болып шығады. Плюс 1-ді қоятын болсақ 2 көбейтілген 1-дің 2017 дәрежесі ол 2 болып шығады. Минус 1-ді қоятын болсақ 2 көбейтілген минус 1-дің 2017 дәрежесі тақ болып тұр бұл жерде. Сонда минус 2 шығады. Міне. Мынау бізде максимум мәні болады. Сонда максимум ең үлкен мәні мынау 2 болып тұр. Және ең кішісі минус 2 болып тұр. Бірде бізде айтқан бірінші ең үлкені деп тұр мына жақта. Сосын барып ең кішісі деп тұр. Бірінші ең үлкенін жазайық. Сосын ең кішісін жазайық. Міне. Сынап жауабы болады. Так, бұл Бағдаттың есебі десін, Либақ бергеннің есебі екен. Вай деген жауап. Так, экстремумдарын табыңдар дейді. Мына есеп қайталанып кетті. Жарайды. Экстремумды табу үшін не істейтін едік? Экстремум деген сөз жаңағы максимум мен минимум ғой. Тағы да бірінші кризис нүктесін табамыз. Так, мынандай функция берілген екен. Жақшаны ашып жасыламыз ба? Негізі бұл парабола ғой, оны былайша айта салуға болады негізі. Минус 1 де плюс 5 деп. Жоқ, плюс 1 де плюс 5 деп. Параболаның төбесіне қарап отырып. Енді біз қазір туынды арқылы зерттеп жатқаннан кейін туынды мен ашып көрейік. Бірінші жақшаны ашып көрейін. X квадрат минус 2X плюс 1 болады қысқаша көбейтумен. Сонымен плюс 6 болды. Туындысы 2X минус 2. Так, кризис нүкте 2x минус 2 0-ге теңестіреміз туындыны. Сонда x тең 1 шығады. Мына x тең 1 деген нүктеміз бізде не болады екен көрейік. X тең 1-ді белгілейік. Так, 1-ді белгілейміз. Туындысының алдына қарасаңдар, мына туындысының алды оң таңбалы болған үшін мына оң жақ шеткі таңба оң болады. Келесі таңба теріс болады. Яғни ол функция кеміп келіп, кейін өседі екен. Міне, бірінші ол не істейді екен? Кемейді екен. Минус болған үшін кейін ары қарай өседі екен. Параболаның тармақтары жоғары қарап тұр деген сөз ғой былайша айтқанда. Енді қарайық. Бір деген нүктеміз сонда бізде не болады? Минимум болады. Бірақ ол бізде қарайық. Бұл тапқанымыз x, яғни x минимум 1. Енді y минимум деп, яғни мәнін, ең кіші мәнін табу үшін x-ті белгілі функцияның орнына қойып шығамыз да 1-ді. Бірді орнына қоятын болсақ, мына жеріміз 1 азайтылған 1 0 болады, сон 5-тің өзі қалады. Сонда 1 де 5. Міне, x минимум, y минимум. Мына мен шатастырмаңдар, мына жерде x минимумды 5 деп қойған, бізде ол y 5-ке тең болу керек. Яғни бізде мынау v жауабы болу керек. X пен y-ті шатастырып жазып қойған е жауапқа. Ары қарай. Бағанағы функция емес пе, иә? Мынау косинус 180 градуста минус 1-ді тең болады да, мына жерде плюс 1 қылып жіберетін. Сөйтіп туындысы не шыққан еді? 21 и орындары ауысып шыққан еді былай, иә? Міне, а жауап шығып тұр. Осындай осындай болып келе береді. Негізі әр нұсқадан мынаны жинақтаған едім да мен. Сонда қайтадан кеткен байқамай қалғам ғой. Так, міне әзірге міне 5 жауаптылар бітіпті. 5 жауаптыларға байланысты енді мына жақта бірнеше жауап тұр, жауапты есептерден жинақтап жоғары қарай қайта салайық. Оппа, міне.
27-ші есеп екен бұл. Функциясының ең үлкен мәні жатқан аралық дейді. Ең үлкен мәні. Y максимум. На аралықтарын қайсына тиісті деп атыр. Ол үшін бірінші біз X максимум табуымыз керек. X максимум табу үшін біз кризис нүктесін табуымыз керек. Оның таңбалары тұрақтылық аралығын табуымыз керек. Плюс минус аралық. Деп қоя салсам болады екен. Енді туындысын табайық. Так, минус 2x плюс 6. Тонсын 0-ге теңестіреміз. Бұл бізде кризис нүкте деп аталады. X тең 3. Енді 3 ол максимум бола ма, минимум бола ма, оны анықтау керек. 3-ті белгілейік. Таңбасы x-тің алды минус. Демек, ары плюс болады. Яғни ол не істейді екен? Өсіп барып кемейді екен. Демек ол плюс болған үшін өсет, минус болған. Демек, жоғары жақта қалып кеткен үшін, ол жоғары жақтағыны максимум деп атаймыз, как раз. Енді x максимумымыз неге тең екен? 3-ке тең екен. Міне, 3 деген нүктеміз, x наумыз максимум болды сонда, максимум. Енді y максимум табу үшін не істейміз? X максимумды орнына қоямыз берілгеніне. 3-ті қоятын болсақ, минус 9, плюс 20, 18, 3-ке көбейтсек 6-ны плюс 4. 13 шығады. Сонда 13 болды. Енді бізге айтқан не деді? Мәні, ең үлкен мәні жатқан. Тек мәнін ғана айтып атыр. Енді X-ке қарамаймыз. Тек мұнаны ғана айтып атыр мәні деп. 13-ті айтып атыр. 13 мұна аралықтардың қайсына жатады дейді. Так, 10 мен 12-нің арасында 13 жоқ. 13-тің өзі нерге тік жақша болмай қалған. 13-тің өзі жауапқа кірмей тұр. 15-ке дейін болып қалады. 13-тің өзі жай жақша болып қалған. 15-ке тік жақша тұр. 13-ке 12 мен 16-тың арасына 13 енеді. 14-тен басталып кеткен, 17-тен басталып кеткен. Сонда EF жауап қалады. Үстіп біртіндеп барлық жауаптардың бәрін қарап шығу керек. Себебі бұл жерде бір жауап қалып кеткеніне бір балл жоғалтып аламыз. Келесі есеп. Так, функциясы үшін туындысын 0-ге теңдеуін шешіңіз дейді. Мынау бізде ненің теңдеуі? Иә, мынау нені білдіреді? Біз бұны не деп атайтын едік? Сендер осыған комментарий жазып кетіңдер. Қазір чатта. Ал мен бұны шешуге кірісе берейін. Бірінші туынды аламын. 3 алдына түссе 3 пен 3 қысқарып кетеді. X квадрат қалады. Минус 2x. Минус 3. Так, V-пен табатын болсақ, не болады бізде? 3 пен 1 ғой. Минус 1 табасынасы. Шешіп, оның түбірлері бола алатын сандар дейді. 3 пен минус 1. Так, мынау бола алады. Мынау бола алады. Иә, бізді мынаны не деп атаймыз дедік жаңа? Бұл кризистік нүкте деп атаймыз дедік қой. Яғни кризистік нүкте деп сөзбен айтса да болатын еді. Кризистік нүктелерін табу немесе мынаның теңдеуінің шешімі бола алатын түбірлерін тап дейді. Неге өйтіп айтып атқан себебін айтайын мен сендерге. Себебі бұл жерден x1 x2-ні екі нұсқаға бөлек-бөлек жіберу үшін бұл жерде бола алатын деген сөздерді қосып отыр. Бола алатын деген сөз соған бола. Түбірлері негізі бір қатарда жазып, бір вариантта тұру керек еді. Сондықтан екі жауапқа бөлу үшін түбірлер бола алатын деп қарастырып отыр. Мен сабақ өтіп отырмын. Жоқ. Ойбай, мынау алып кетті ғой. Сабақ өтіп отырмын бар. Так, ары қарай. Қазір мынау қатып қалды ғой. Жай достар, баста берейікші. Так, мына функциясы берілген. Мынаны тап дейді. Мына жерде туынды белгісі бар. Туынды белгісі тұр. Яғни туындысын тап дейді бірінші. Одан кейін x-тің орнына 1-ді қойып шық дейді. Олай болатын болса туындысын табайық. Бізде бұл қандай функция?
функциянын дәрежесинде x тур, демек бул көрсөткүчтүк функция деп аталат. Көрсөткүчтүк функциянын туундусун мына жерге эсимизге салдырып кетейин силерге. Мисалы анын x дәрежеси болатын болса, онун туундусу функциянын өзү жазылат, одан кийин x дәрежесинен туундалынат. Сосын кандай негизде өрнөк экени тууралуу жазылат. Анда туундалууга кирсек, туундалабыз тең, биринчи көчүрүп жазабыз. Yani mana 6'nı yazıwdyň kajeti joq, onun tuwundysy 0 bolup ketedi go. Tek mana jerini gana köşürip yazamyz sonda. 3/1 6'nın x derejesi köbeýtilgen x'den tuwundalsak ol 1. Ondan keyin ln 6 dep yazyp goýamyz, sebebi x 6'nın derejesinde tur degen manany bildiret de. I ja -6'nın tuwundysy 0 bolup ketedi, onu yazbaýak goýaýyk. Endi x ona 1-di goýup çykamyz, esepden şartynda berilgen. 3/1 6'nın 1 derecesi 6 köbeytilgen 1'di yazbayak koyayın ln 6 deb yazayın. Qısqaratta anı ne qaladı? 2 ln 6 boladı. Bul bir jawap. Ekinci jawap logaritmning qasiyeti boyunca now aldındagı 2 6'ga derece bolup ketu mümkin. ln 36 degen jawap bolu mümkin. Endi variantlardan körek. Так. 2 ln 6 деген тур. Так, мына түрдө жазбапты булар. Ары кара не істеу мүмкін? Так, ары кара бит жазып кетти. Карандар, логарифм 2 4 деген ол бизге 2-ні білдіреді. 2 ln 6 болады сонда F жауабының өзі. Так. Қалған жоқ па? Басқа жоқ па? Так, мынау 3 ln 3 деген келмейді бізге. 3 ln 6 деген келмейді. 3 ln 2 дегенде келмейді. Е? Келмейді ғой. Болды, басқа жауап жоқ екен. Сонда FG болады. Көжөктө осылай кичине ойлануу керек. Жооптор андай табылмай калып кетпөө керек. Эсепти чыгарып туруп дурус жооп таппай калсаң жаман го. Так, энди мына эсеп катталып кетти. Төмөндөгү сандар ичинен функциясынын туундусу 0'ге тең болатын функциянын туундусу 0'ге тең десе, ол дагы да кризистин нүктөсү деген сөз го, э? Ол бизге кризистин нүктө кайта-кайта жазып атырмы дейи? Эсте сакталсын деп силерге. Туундусу 0'ге тең деген кризистин нүктө, сындык нүктө деп атайды. Казакча сындык нүктө деп. Так, анда туундусун алайык. Туундусу синус x'тин туундусу косинус x. Ары карай косинус x тең 0. Бул дербес жагдайга кетет. Косинус 0-дө π бөлүнгөн 2-де кабылдайды. Плюс периоду πn. N тесттикке. Так, так, так. Мына π бөлүнгөн 2 минус π бөлүнгөн 2. Сосын не барма? Жок па? 3π бөлүнгөн 2 деген сыякта. Бөлүмү 2 болатындар керек эт маган. Жок экен, болду. E, G деген жауаптар болады. Ау. Минусын неге алдыңыз дейсің, не? Ол ұзақ әңгіме десең да, міне былай алдым ғой, қара, мына периодына мысалы мына жерге бар ғой, иә, периодына біз n-нің орнына минус 1-ді қойсаң, мына n-нің орнына мынау минус π болады. Π бөлінген 2 минус π деген кезде минус π бөлінген 2 деген жауаптар шығады. Міне ол периодына байланысты алып отырмын. Бірақ ол периодпен жұмыс жасағаннан гөрі мына бірлік шеңберден жақсы жұмыс жасап үйренбегенсің ғой, онда сенің мына сұрағың. Қара, міне 0 деген нүкте
Mınav koordinatlar bası ya. 0 degen nükte mınav. Yenide kosinus. Kosinustan mendiyere. Ol x ösün bildiriyedi. Mınav kosinustan mendiyerini bildiriyedi. Kosinus 0 degen mınav nüktege. Kaj yerden kele alada. Ol tike bulay garay. Nanday bağıttan nemese nanday bağıttan kele alada. Ol kıyğaş jür almaydı. Bunlay jür almaydı. Ekoldenin jür almaydı. Bu tek sinus tigenden jüret mınav. Y көсіне параллель ғана қозғала алады былайша айтқанда. Сонда біз 0-ге ол мына жерден мына нүктеден келе алады былай қарай. 90 градустан. Немесе минус 90 градустан төменгі жақтағы нүктеден ғана келе алады. Басқа нүктеден ол 0-ге қарай келе алмайды. Басқа нүктелерден мысалы мына жердегі градустен ол мынаған келеді. Мынау 60 градустен ол 0-ге келеді. Ал бұл жердегі мәні ол 2-ден 1. Мынау бірлік шеңбер болатын болса соның дәл ортасына келеді деген сөз. Одан кейін 45 градустағы мәні, мынаяқтағы мәні деп. Косинус осындай градустық мәндерде мына x өсіне қарай былай келіп отырады. Сонда 0-ге келетін екі нүкте бар. Ол мынау π бөлінген 2 біреуі, біреуі минус π бөлінген 2. Оны әшейін ақ логикамен ала салуға болады. Елестетсең 0-ге екі жағынан келіп тұр деп. Түсіндіре алдым ба? Бірлік шеңбер туралы қазір сабақтың соңында қосымша айтып кетейін онда. Тригонометрияның бірлік шеңбері. Бірлік шеңберді жақсы біліп алсаң, градустық мәндерін, теңсіздіктерін, теңдеулерін жай ғана көзбен елестету арқылы шешіп кете беруге болады. Ары қарай кете берейік. Функцияның туындысын табыңыз. Функцияның туындысы. Так, функциясында көрініп тұр ма? Бірден туындала берейін. Так. Дәрежесінен туындаламыз. Өзі 2-ден 1, дәрежесінде 2 келеді. И косинус 2x ғана қалады. Енді косинус функцияның өзінен туындаламыз. Косинустың туындысы минус синус, минус синус 2x. Енді аргументтен туындаламыз. Аргументтің туындысы 2 болады. Оны соңына жазуға болмайды. Алдына жазып жібереміз. Тең ықшамдайық. Мында екілер қысқарып кетсін. Минусын алдына шығарайық. Минус 2 косинус 2x синус 2x. Бізде как раз мынау синус 2 альфаның формуласын береді. Минус синус 2 альфа болған кезде бізде 4x болып кетеді. Енді жауаптарды табайық. Е жауабын бірден көріп тұрмын мен. Д жауабы мына түрде тұр. Кішкене орындары ауысып. Басқа жауап көріп тұрған жоқпын ба? Басқа жауап көріп тұрған жоқпын. Болды. Д және Е деген жауап. О, Тинназ Елдос десең да. Ары қарай. Жоғары қарай былайша айтқанда. Так. Болды осылай. Енді төмендегі жауаптардың ішінен мына функциясының мына нүктедегі туындысының мәні болатындарын көрсетіңіз. Так, туындысын аламыз, x-ті орнына қоямыз. Функцияның өзін бір жазып ықшамдайықшы. Так, синус 4x минус косинус 4x дейді. Так, мен бұны былай туындалмас бұрын ықшамда жібергім келіп тұр. Тең. Қысқаша көбейту формуласы бойынша бұны екі жаққа жіктейін. Синус квадрат x минус косинус квадрат x. Синус квадрат x плюс косинус квадрат x. Тең. Өздерінде байқап отырсыңдар, мына екінші жақшамыз бірге тең болып қалады. Иә? Екеуінің квадраттарын қосып бірге тең. Мына екінші, мына бірінші жақша ғана қалып тұр бізде. Синус квадрат x минус косинус квадрат x. Енді естеріңде бар болса, косинус квадрат x альфа азайтылған синус квадрат альфа ол тең косинус 2 альфа деген формула. Косинус 2 альфаның формуласына келіп тұр. Бірақ кішкене мына жерде синус пен косинустың орны ауысып тұр. Сондықтан мен минусты жақшаның сыртына шығарып, косинус квадрат x-ті бірінші, синус квадрат x екінші жазсам, жақшаның іші енді формулаға толығымен келеді. Сонда минус косинус 2x қалады. Минус косинус 2x. Енді одан туындалайық.
funksiyamız yine akşamdal boldu. Minus kosinus 2x. Tuğunda da ala salam sende. Kosinus tuğunda minus sinus. Kaç razına minusun plus kıladı. Sinus 2x bulat. E, 2x'in tuğundası 2 bulat. Belge nükteni koyam. Programın 2 көбейтілген синус 2 көбейтілген пи бөлінген 12. Қысқарған кезде пи бөлінген 6 болады. Пи бөлінген 6 деген 30 градус. 30 градус 2-ден 1-ге тең. Алло. Бір-бір-бір, естіліп атыр ма? Болды, үзіліп кетті. Жалғастырамыз. Есть кто-нибудь дегенде болды. Міне. Мынаның соңына дейін келдік. Так, x-тің орнына пи бөлінген 12-ні қойдық мінекей. Пи бөлінген 6 болды. Синус пи бөлінген 6 деген 30 градуста 2-ден 1-ге тең. Екілер қысқарып кетті, 1 шығады. Есептің жауабы 1 шығып тұр. 1 болатын болса, онда ол D жауабы болады. И мына бір жердің өзін беріп қой есеп те есепке. Синус 30 градуста 2-ден 1, мына x-мен қысқарып бұл да 1 болады. A, D, G деген варианттар. A, D, ойбай, D, G. Так, енді сәл қалды. Так. Ары қарай, міне. Төмендегі жауаптардың ішінен Төмендегі жауаптардың ішінен сендер көрініп тұр ма бәрі? Көрініп тұр екен, аха. Төмендегі жауаптардың ішінен мына функциясының мына нүктедегі туындысын мәнін табыңыз. Функциясының туындысын табайық. Так, мына жер күрделі функция. X көбейтілген ln x. Так, x-тен туындалған кезде 1 болады. 1. Ол кезде ln x-ге тиіспейміз. Бірінші функциядан туындалған кезде екінші функцияға тиіспейміз. Қосылған формула бойынша бізге әлі мына жердің туындысын тауып отырмыз. Біріншінің мынаны екінші деп оны бөлек бұл әшейін сан болайша айтқанда бұл туындысы қазір нөлге тең болып кетеді. Міне біріншіден x-тен туынды алдық. X-тің туындысы 1 болды. Екінші өрнекке тиіскен жоқпыз. Міне тұр ол екінші өрнек. Енді бірінші өрнекке тиіспейміз. X-ті қалдырамыз. Екінші өрнектен туындаламыз. Ln-нен туындалатын болсақ ол бөлшек. Ln-нің құрамындағы ln логаритм ішінде функцияны жазамыз. Қандай функциядан ln логаритм негізін ln е деп жазудың қажеті жоқ, ол 1-ге тең болып кетеді. Енді мынаның алынау дәл осы бөлімнің туындысын алып шығамыз 2x деп.
қосылған LM5 дегеніміз ол бір қандай да бір сан, оның туындысын нөлге тең болады. Енді мына функцияны ықшамдамай-ақ не істесек болады? Минус 2-ні қойып шығарсақ. Так, 1-ге көбейтсек ештеңе өзгермейді. LN минус 2-ні қойсақ 4, 5 болады. Қосылған минус 2-ні қойсақ. Мына жерде минус 2-ні қойсақ минус 4 болып кете ме? 5 болады. Тең. LN 5. Мына екеуі минус пен минус плюс болып кетсе 8 бөлінген 5. Немесе LN 5 плюс 1/5-тен 3. Так, LN 5 1/5-тен 3. G жауапты көріп тұрмын. G жауап көріп тұрмын. LN 5 1/6 деп V жауап көріп тұрмын. Мынаны 1/6 деп жазуға да болады ғой. Қатысама. Ары қарай тағы бір жауап болу керек сияқты. 8 бөлінген 5 деген, е? Міне, С. Ол енді жауаптан артық болмайды. Егер жауапты дұрыс белгілесек, онда осы жауап қалады. В, С, G деген. В, С, G. Массачусетс деген не болып тұр? Массачусетс деген. Так, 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 қазір. Төмен, төмен, төмен. Істеп жатыр ма дейді ғой біреу. Істеп тұр ма десе, немесе істеп жатыр ма деп, істеп жатыр ма деп. Так, мына бізде соңғы есеп сияқты. Так, функциясының кему өсу аралықтарын тап дейді. Өсу кему аралықтарын тап дейді. Ол үшін біз не істейміз? Өсу кему аралығын табу үшін бірінші кризистік нүкте табамыз. Кризистік нүктесін табамыз. Екінші таңбалар аралықтарын таңбасын анықтаймыз. Үшінші барып жауабын анықтаймыз. Өсу кему аралығын таба аламыз. Кему. Алгоритм жазып қойдым есептің. Бірінші кризистік нүктесін табу үшін не істейміз? Оның туындысын табамыз. 4x куб плюс 12x квадрат. 10 нөлге теңестіреміз. X 4x квадрат жақшасын шығарып жіберсем болады екен. X тең 0 деген жауап 2 рет кездеседі. Себебі мына дәрежесі оның квадрат. Былайша айтқанда жұп. Мына жерден x тең минус 3 шығады. Так, минус 3 мынаяққа кетсін. Нүктен бойы есе сақтап алады. 0. Иә? 0. Енді аралықтарға бөлетін болсақ, мынандай болады. Так, туынды алған кезде, мына туындысын алып болған кезде, мына жерге қарасақ та болады. Мына туындысының алдында x-тің ең үлкен дәрежесін алды, 10 болған үшін мына жер 10 таңбамен басталады. 10. Келесі таңба кезек-кезек ауысар еді, бірақ оның мынау мынау жұп рет қайталанатын болғандықтан 0 деген түбірі. Екі рет кездесіп тұрғаннан кейін ол жұп болғаннан кейін таңбаны ауыстырмай жібере береді. Ал 3 минус 3 деген жауап бір ақ рет шықты. Демек ол таңбаны ауыстырады. Енді қарайық. Минус деген жерде ол кемейді. Плюс деген жерде өседі. И дальше ары қарай өсіп кете береді. Сонда бұда өсу кему аралығын жазайық. Минус шексіздіктен бастап минус 3-ке дейін не істеді? Кемейді. Кему аралығы. Минус 3-тен бастап плюс 8-ке дейін өседі. Өсу аралығы болады. Енді қарайық. Екеуін екі аралыққа, екі жауапқа жазып жіберген сияқты. Минус 3-тен плюс 8-ке дейін дегенді таба алайық. Минус 3-тен плюс 8-ке дейін өсу аралығы деген міне тұр. И минус 8-тен минус 3-ке дейін дегенді таба алайық. Міне. Ол басқаша жазуы. Қалай жазады? Басқаша жаза алмайды. Сонда V, D деген жауаптар болады. Хоп ма. Сонымен біз бүгінгі тақырыпқа қайтадан келдік. Қазір мен мүмкіндік болса, мынаны бір қайталап жүрсем бе деймін. Ну, жай істеп қалды. Енді бүгін тақырып осы балалар. Туындының физикалық геометриялық мағыналары, функцияны
жаңағы функцияны зерттеуде туындыны қолдану деген сияқты болып тұр ғой. Есептердің бәрін қазір шығарып тастадық біз. Мына бағана графикке байланысты айтылған ережені ұмытпаңдар. Функцияның өзінің графигі беріліп тұр ма, әлде туындысының графигі беріліп тұр ма деген. Соны бір қазір өзімде қайталап кетейінші міне. Так, бүгін біз не оқыдық? Жанаманың теңдеуіне байланысты формуласы мен есептер шығардық. Жылдамдық деуге формуласын айттық, бірақ ондай есептері ұбт-та қазір алған нұсқалардың бірде біреуінде келіспеді өкінішке орай. Кризис нүкте, экстрем, максимум, минимум, өсу, кему аралықтарын табуды үйрендік. Енді мына функцияның графигіне байланысты бағана айтылған ережені қарайық. Егер функцияның өзінің графигі беріліп тұрса, онда графиктің бағытына қарау отырып ақ біз оның өсу аралығы мен кему аралығын анықтай аламыз. Міне, функция мына жерлерде мысалы жоғары қарай көтеріліп бара жатыр, мына жерде төмен түсіп бара жатыр, мына жерде жоғары қарай көтеріліп бара жатыр, яғни өсіп жатыр деп. Ал егер бізге ол функцияның мынандай туындысының графигі беріліп тұрса, онда біз мынау былай қарай кеміп жатыр, мынау былай қарай өсіп жатыр деп айта алмаймыз. Ол кезде біз қалай айтамыз? Ол кезде біз мына x өсінен x өсінің жоғары жақтарының барлығы өсу болады. График қай жерлерде x өсінен жоғары жатыр, соның барлығы өсу болады. Ал қай жерде x өсінен төмен жатыр, ол жерлердің барлығы кему болады. Былайша айтқан кезде туындысын біз нөлден үлкен десек, ол өсу дедік. Міне, как раз туындынау нөлден үлкен деген сөз x өсінен үлкен деген мағынаны білдіреді. Мынау ox өсінен жоғары жатқан деген мағынаны білдіреді. Ал мынау нөлден кіші немесе тең, бұл ox өсінен төмен жатқан деген мағынаны білдіреді. Соған байланысты иә есептер бар. Міне, өзі берілетін, туындысы берілетін есептер болады. Жалпы осы, тағы қосымша сұрақтарың болса қойсаңдар.